Құрметті көрермен, мінекей сіздерге қайта оралдық. Жұмысымызды ары қарай жалғастырамыз. Енді бүгінгі біздің қонақтарымызбен таныс болыңыздар. Нұрсұлтан Асқарұлы, Жастар жалыны Республикалық қоғамдық бірлестігінің төрағасы, президенті және жас продюсер, блогер Жұбатханов Бекарыс. Ал, қайырлы таң дейміз. Қош келдіңіздер. Иә, қош келдіңіздер. Енді Нұрсұлтан Бекарыс, бірінші сұрақ, жастарыңыз қаншада? Мен жасым 22-де. Сіздің жасыңыз? Мен жасым 17-де. Керемет. Жап жас болса да осындай дәрежеге, белестерге жетіп отыр, иә? Негізі қазір мына жігіттермен жарнама барысында сөйлесіп отырып, жігіттерден жасын сұрап, 17-20 деген кезде, 22 деген кезде өзімнің сол жылдарымды, жас кезімді есіме алып, сол кезде дым бітірмегенімді есіме түсірдім. Енді сіздерге көп-көп рахмет, мінекей осындай жас адамдарға. Енді Нұрсұлтан, Жастар жалыны қоғамдық бірлестігінің президенті деп айттық, бұл ең алдымен бұл қоғам немен айналысады, осы туралы айтып берсең. Өзің жаста болсаң, осы қоғамның президенті екенсің, қалай оған жетіп жүрсің? Жас болып президент деген атаққа ие болу қалай? Негізі өте керемет әсер, бірақ енді бұл оңай еңбекпен келмет, көп еңбектендік, іздендік. Әр нәрсе ізденістен тұрады. Қазір, Аллаға шүкір, республикалық деңгейге жеттік. Қазір әр қаладан осындай орталықтар ашылып жатыр. Бұл орталық немен айналысады бізде? Жастарды қолдау. Именно бізде таланттар ауылда ғой. Именно ауылдық жерлерде өте жастарға жағдай көп жасалмаған. Жастар мысалға өнер жағынан білім ала алмайды көбінде. Курстар жоқ деген сияқты. Енді мектептің жанынан құрылған үйірмелер бар шығар, бірақ енді бір профессионал түрде ала алмайды да. Сол үшін де жоспар қойдық. Неге біз қажды ауылдардан, барлық жерлерден қоймасқа облысты өңірегімен. Енді қазір Алтайдың көлемінде 105 жерге филиал қойы жоспарланып жатыр. Ол жерде қандай үйірмелер бар, қандай білім бересіңдер? Бізде негізі нақты 5 түрлі мамандық бойынша даярлаймыз балаларды. Ең бірінші жаңағы актерлық шеберлік, домбыра үйрену, ән, дәстүрлі ән, би курстары бар. Тағы да ағылшын тілдерін қосып жатырмыз, шет тілін. Өйткені бұл өте өзекті мәселе, қазір білесіздер, ағылшын тілін білмесек, көп жерде енді үш тілді болғаннан кейін, әлемдік тіл болғаннан кейін ағылшын тілін барлық жастар білу маңызды өте. Сол себепті де қосымша білім алғысы келетіндер ала алады. Одан кейін бізде жастар жалыны тек қана жастарды қолдаумен айналыспайды, үлкен қайырымдылық шараларын ұйымдастырып тұрады. Ерекше жандар, яғни мүмкіндігі шектеулі жандарға да жағдай қарастырылған бізде. Керемет, керемет, менің ойымша өте керемет. Бастама деп айтсам болатын шығар. Бастама. Осындай жастардың серпіні ешқашанда таусылмасын. Ары қарай осындай жақсы қарқынмен жүре беріңіздер деп өз атымнан бір тілек болсын. Айтқым келіп тұр да. Бекарыс, енді өзіңіз немен айналысасыз? Дәл осы қоғамда сіздің атқаратын басты міндетіңіз қандай? Мен міндетім видеороликтерге актер ретінде түсу, ой жазу, өзімнің сценарий, вайн, сосын тикток жағында қарастыру, ну, соцсет жақтарын өзім қарастыру. Демек, маркетингті өзіңіз алып отырсыз? Иә, бір жағынан өзімде актер ретінде ол жақта түсемін. Аха, актер ретінде. Сонда сабақ бересіздер ме? Жоқ, негізі ең маңызды нәрсе бізде талантты, жас таланттарды қолдау. Жас таланттарды қолдау мақсатында бізде команда құрылған. Яғни ол жерде жаңағы әлеуметтік желіде жазушылары өте көп деп жинаған өздерінің еңбектерімен. Еңбектеніп жатқан жас таланттарды бізде қолдау. Барынша қолдау, бар мүмкіндіктерін жасау солардың. Демек, телевизиялық жобаларға шығуына. Бекарыс сияқты жастарды сіздер қолдайсыздар. Көтересіздер. Бекарыс оларға ары қарай демеу көрсетеді, үйретеді өзінің. Өзінің тәжірибесімен, өзінің жандай ізденісімен. Ал енді осы уақытқа дейін қандай жетістіктерге жеттіңіздер? Соны айта кетсеңіз. Енді біздің Қазақстанның қай аймақтарында сіздердің бірлестіктеріңіз бар? Және де осы уақытқа дейін қандай жетістікке жеттіңіздер? Қазір бізде Алматы қаласында бар. Алматы қаласында ашылды. Алматы қаласында осы соңғы жылда 200 балаға білім бердік, почти бітіріп шықты. Үлкен сахналарға шыққан балалар да бар. Бірақ енді білесіздер, карантинге дейінгі уақытта біз ауылдағы жастарды іздейтінбіз. Солардың арасында республикалық байқаулар ұйымдастыратынбыз. Сол жерден где-то бір 3000-дай бала үлкен сахнаға шықты десек те болады осы. Карантинге байланысты енді қазір білесіздер, сол себепті ары қаратай шығармашылықтарын дамытуға мүмкіндік болмады. Бәр
мені бір қызықтыратын сұрақ болып тұр. Бауыржан, саған сөз беремін. Қара, мысалы, жан жақтан, ауыл аймақтардан да аштық деп атсыңдар, иә? Негізі 105 жерге жоспарланды. Жоспарланды. Дәл қазір қанша бар? Қазір Астана қаласы мен осы Алматы қаласында. Екі жерде қалалық орталықта. Иә, қалалық орталықта. Ауылдық жерлерде жоқ. Ауылдық жерге жоспарлап қойдық. Нақты Алтайда 105 жерге ашылады. Бәрекелді керек. Вот осыны сұрағым келіп еді. Мен жалғастыра берсем. Жалғастыра бер, саған сөзді бердім. Енді Нұрсұлтан, бекарсы екеуіңді жалпы жетелеген бір ортақ мақсат бар. Ол қандай? Қандай мақсат? Және де екеуің қалай тоғыстыңдар? Қалай кездестіңдер? Жалпы негізі бекарсы көп андай жас таланттарды көп іздедім, блогерларды да қазір білесіздер. Өте салмақты дүниелер түсіреді. Өзінің қандай бір талант білінеді ғой адамға. Өзім қызығушылық арттырдым. Бекарысқа әлеуметтік желіден шықтым. Осылай бірге жоба бастасақ қалай болады? Енді көп жасқа үлгі, жасың қанша деп сұрасам, 17 жаста екен. 17 жаста ол қандай жазушылар жинау, өзіне подписчик жинау деген қазіргі заманда білесіздер. Өте қиын дүние. Бекарыс, қазір енді мына әлеуметтік желіде қанша оқырмандарыңыз бар? TikTok-та болсын, Instagram? Ну, екеуінің оқу, екі жақтағы оқырмандарымды қосқанда 150 мың шақты шығады. 150 мың, жақсы, өте керемет. Мен сенің жасың үшін бұл жақсы көрсеткіш деп ойлаймыз. Бәрекелді. Енді мынау мен бекер сұраған жоқпын, қазіргі таңда енді осы орталықтың жаңағы былайша айтқанда жарнама жағын өзің қолға алып отырсың бекарыс. Енді қазір осы идеялар TikTok-қа болсын, Instagram-ға болсын, жалпы орталықты ары қарай дамыту, маркетинг жағынан дамыту идеялары қалай келеді? Қаяқтан ой аласың? Неге жүгінесің? Осылай отырамыз, бірігіп балдармен. Содан аяқ астынан бірдеңе көріп қаламыз, ой келе қалады. Содан жазып алып, резко тез-тез. Сонымен импровизациямен, сценариймен сол мезетте түсіріп тауға тырысамыз, ато одан кейін уже идея ұмытып қалуы мүмкін. Сондай уақытта түсіріп үлгеріп қаламыз ғой. Қағазға немесе жаңағыдай түсіріп үлгеріп қалу керек, немесе жаңағы сценарий ретінде қағаз бетіне түсіріп қалу керек та бұл. Тамаша. Енді жігіттер, алдағы 10 жылда жылдық жоспарларыңмен бөлсеңдер, қандай қиял бар, қандай мақсат бар? Енді ең бірінші мақсат біз шетелдік аренаға дейін шығу. Әлемдік деңгейге дейін шығу. Өйткені қазақтың әр баласы талантты. Байқасаңыздар, кез келген үйге барсаңыздар да, кез келген жерде қонақ болсаңыздар да, бір үйде бір талантты бала бар. Бұл деген бір домбыра тұрады. Иә, домбыра тұрады. Міндетті түрде домбыра тұрады. Сол себепті қазақтың әрбір баласы талантты. Біз енді Димаш бүкіл әлемге танымал болды. Бізде Димаш сияқты балалар, талантты балалар өте көп көрінбей жатқан. Енді таланттың бәрі ауылдан шығады ғой, сол себепті де біз қазір әлемдік деңгейді жоспарлап отырмыз. Бәрекелді. Енді соңғы 10 жылдықта мен 5 жылдықта танылып үлгереміз деп ойлаймын. Енді жарайды, сіздердің бірлестіктеріңізді қайдан табады? Мысалы, көрермендер көріп отыр, мен де баламды апарсам деп ойлайды. Бізде Инстаграмда арнайы парақшамыз бар, жастар жалына. Сол жерге іздесеңіздер болады, немесе осы соңғы аптаның, келесі аптаның соңына дейін сайт іске қосылады бізде. Арнайы сайтқа. Инста парақшаңызды айтып кетіңіз. Жастар жалына бір жарнама болсын сіздерге. Жастар.жалына Инстаграмнан іздесеңіздер. Жастар.жалына. Немесе Нұрсұлтан Асқарұлы деп іздесеңіздер, маған жазсаңыздар, сол жерде барлық байланыс номерлері көрсетілген. Және Инстаграмнан жазсаңыздар, мен міндетті түрде барлығын оқып отырамын. Ой, рахмет Нұрсұлтан, бекарыс, сендерге келгендеріңе көп-көп рахмет. Пайдалы кеңестеріңізбен бөлістіңіздер. Жастарды шығара беріңіздер, өздеріңіздің де қанаттарыңыз талмасын, самғай беріңіздер. Рахмет сіздерге. Осы қалпыларыңыздан таймаңыздар, биіктен көріне беріңіздер.